Қадірменді ағайын, біз жаңа 2023 жылға аяқ басқалы тұрмыз. Дәстүрге сәйкес алға көз тіге отырып, жыл соңында кейінге де бір үңіліп, жасаған жұмыстарымызға баға беріп қойғанымыз дұрыс шығар. Өздеріңіз білетіндей, 2022 жыл оңай болған жоқ. Алғашқы күннен бастап, аласапыранға толы оқиғаларды бастан кештік. Біздің қоғам енді қай жолмен жүрер екен, қандай бағытты таңдар екен дедік. Осы алмағайып кезеңде еш қателеспегенімізге қазір күн сайын көзіміз жетіп келеді. Еліміз алған бағытынан айныған жоқ. Бір қалыппен алға жылжу үстінде. Осы жылы өткен конституциялық реформа, президент сайлауы және басқа да айтулы оқиғалар елде белсенді саяси жаңарулар жүріп жатқанын анық көрсетті. 2022 жыл Өскемен ішінде жаңалықтар мен өзгерістерге толы жыл болды. Біз Қазақстандағы автоматтандырылған қоқыс сұрыптау зауыты бар алғашқы қала атандық. Бірінші экобекеттің ашылуы қалада қайта өңделетін қалдықтарды ақылы түрде жинау жүйесін қалыптастыруға жол ашты. Биыл қабылданған таза қала бағдарламасы алда талай мәселені шешетініне күмәнім жоқ. Биыл алғашқы рет шағын аудандарды дамыту бағдарламасы бойынша көшелерге асфальт төсеу тәжірибесі қайта қолға алынды. Бұл жұмыстар Красин, Ахмер, Миновное кенттерінде 22 шағын ауданында жүргізілді. Өскеменде Сағадат Нұрмағанбетовке ескерткіш және батырдың есімімен аталатын әдемі сквер ашылды. 10 шақты жыл бойы қараусыз қалған өскемендіктердің сүйікті саябағы Металлург паркі түрлене бастады. Сол жерде әлі талай жұмыс атқарылады. Биыл біз жол жөндеудің екі кезеңінен өттік. Ол көшелер және аула шілік жолдар. Күш пен қаражатты Өскемендегі 36 көшені жөндеуге жұмсағанымызды айта кетейік. Бұл бұрын соңды болмаған көрсеткіш. Қазір кептеліссіз қала жобасы өз күшінде. Осы күзде біз Жібек жолы көшесін, қалаға кіреберістегі Алматы трассасын кеңейтуді және Астана көшесін Шәкәрім даңғылына дейін жалғап бастадық. Бұйырса, жазда осы ірі жобаларды толығымен аяқтаймыз. Бұл да жаңа тәжірибе. Бұған дейін күре жолдарды қайта күреп жөндеу дегеніміз екі немесе одан да көп жылға созылатын. Тұрғындар үшін қолайсыздық тудыратын. Енді олай болмайды. Біздің жол жөндеудегі тәжірибеміз жыл санап артып келеді. 100 күнде 10 мың шұңқыр челленджі басталады. Оның мақсаты қаланың барлық көшелеріндегі шұңқырларды арнайы телеграм канал арқылы анықтап және тез бітеу. Өткен жылы біз халық қатысатын бюджет республикалық жобасын бастадық. Жоба аясында миллиардқа жуық қаражат қала тұрғындарының өтінімдері бойынша тротуарлар, жарықтандыру желілері, балалар алаңдары, аулалар абаттандырылды. Әрине, жұмыс кедергісіз, қиындықсыз болмайды. Форс-мажор жағдайлар да кездеседі. Бірақ бұл дегеніміз біраз уақыт алады. Бұған мысал Космическая мен Мостовая көшелері. Біз 2023 жылға арналған халық қатысатын бюджет бойынша дауыс беру қорытындысын шығардық. Қаржыландыру мәселесін шешу қажет. Менің ойымша, қаңтар айында біз барлық нысандардың тізімін жариялайтын боламыз. Біз қоғамдық көлік мәселесін шешуді тұрақты түрде жалғастырып келеміз. Иә, бұл ескі мәселені шешу ұзақ процесс. Бұл жолда біз белгілі бір қарсылықтарға да тап болдық. Өйткені біз автобустарды жаңартып қана қоймай, осы секторды мүшкіл халге жеткізген ескі тәсілдерінің орнына жаңа жүйе құрып жатырмыз. Қаладағы автобус мәселесі толығымен шешілгенге дейін біз жұмысты тоқтатпаймыз және тоқтамаймыз деп уәде беремін. Қазірдің өзінде облыс басшылығы қолдап, субсидиялаудың арқасында қала автопаркі 30%-ке жаңарды. Коммуналдық секторда да ауқымды жұмыс атқарылды. Алдағы жылы сол жағалауды сумен жабдықтау мәселесін түбегейлі шешетін жоғары технологиялық жаңа Өскемен су қабылдағышы іске қосылады. Ахмер кентінде электрлендіру бойынша кешенді жұмыстар жүргізілді. Үй салыңдар деп халыққа берілген жер учаскелеріне жарық пен су жеткіздік. Щербаков көшесінде 30 жыл орталық жылу жүйесіне қосылмаған көп қабатты үйлерді жылу жүйесіне қостық. Берген уәдемізді орындадық. Үлбі орталығы базасында балаларды оңалту мекемесінің құрылуы маңызды жетістік болды. Ол жерде ерекше балалар өздеріне қажетті көмекті алады. Ең бастысы тегін. Өткен жылы 6 балабақша аштық.
90-шы жылдары жеке меншікке өтіп кеткен екі үлкен типтік балабақшаны мемлекеттің меншігіне қайтардық. Келер жылы бұйырса, оны да жөндеп іске қосамыз. Жалпы, биыл балабақша кезек сияқты проблеманы жою жолында көп жұмыс істедік. Бұл мәселеге толық нүкте қоятында күн алыс емес. Қалада бір жыл ішінде болған оқиғаларды ұзақ уақыт бойы тізбектеп айта беруге болар еді. Бірақ мен басына сені атап өткім келеді. Мұның бәрі біздің ортақ еңбегіміздің жемісі, біздің ортақ жауапкершілігіміз және сүйікті қаламызға деген құрметіміз. Ендеше аяғын алшаң баса адымдап, жаңа жыл, жаңа белес келе жатыр. Алдағы жыл бақ берекесімен келсін ағайын. Үмітіміз ақталып, армандарымыз орындала берсін. Жаңа жыл құтты болсын жерлестер. Біздің Өскемен жасай берсін, жаңара берсін.